29 шілдеге арналған жұлдыз жорамал. Тоқта, барлығына қайтсемде үлгіремін деп, өзіңізді босқа шаршатпаңыз. Жұлдыздар шектен тыс жауапкершілікті мойныңызға жүктеуге кеңес бермейді. Сол себепті нақты жоспар бойынша әрекет етіп, артық әрекеттерден аулақ болыңыз. Торпа, бұл күнді аса сақтықпен, дәлірек айтқанда кез келген әрекетті алдын ала ойластырып, сақтықпен жасауыңыз керек. Сабырлық пен қайсарлық та сіздің басты көмекшілеріңіз болады. Егіздер, барлық нәрсе үйреншікті немесе жалықтырып жіберді деп ойласаңыз, шаруаларыңыздың бір орында тұрып қалғаны. Алға жылжығыңыз келсе, нақты жоспарларыңызды тағы да ой елегінен өткізіңіз. Жоспарларыңыздың әлсіз және күшті жақтарын таразылап, тәуекелдерді анықтап, әрекет етуге дайын болыңыз. Шаян, егер айналаңыздағылар сізден көп нәрсені талап етіп жатса, ойланыңыз. Сіз шынымен де бұның барлығын атқаруға міндеттісіз бе? Әлде сіз қайырымдылықпен айналысып жүрсіз бе? Өз міндеттеріңіз бен жауапкершіліктеріңіздің шекарасын бекітетін уақыт келді. Арыстан, қызба мінезді арыстандардың шамына тиетін жағдайлар орын алуы мүмкін. Алайда көп жағдайларда салқын қандылықтан тоңыз керек. Ұстамды бола білсеңіз, бір оқ пен екі қоянды қоржыныңызға түсіресіз. Егер жүйкеңіз шиеленіскен жағдайларды көтер алмайтын сезсеңіз, дереу оқшауланып, жалғыз қалыңыз. Бекеш, ойыңызда ұзақ уақыт жүрген идеяңызда, жоспарыңызды қолға алуға мүмкіндіктер бар. Көз қорқақ, қол батыр демекші, үрейлене беретін болсаңыз, жоспарларыңызды биыл да арғы жылда жүзеге асыра алмайсыз. Жақсылап ойланыңыз, неден бастау керектігін сіздің интуицияңыз міндетті түрде білдіретін болады. Таразы, өз күшіңізге күмәндануды доғаруыңыз керек. Әркімнің ойы мен пікірін күтіп, оған тәуелді болу да жақсы емес. Өзіңізге сене біліп, шешімдерді өзгелердің пікірінсіз қабылдап, ешкімнің алдында есеп бермеуге үйреніңіз. Өзіңізді өзгелерге тәуелді етпеудің жолдарын қарастыруға кеңес береміз. Саршаян, біраз шаруаны атқарып үлгіруге мүмкіндігіңіз бар. Алдымен ең маңызды шаруалардан бастауға кеңес береміз. Барлығын дұрыс жоспарлай білсеңіз, барлығына да уақыт таба аласыз. Тек адамдармен қарым-қатынас жасау барысында эмоцияңызға ерік беруші болмаңыз. Сөз таластар мен ұрыстар сіздің шаруаларыңызды тежейтінін естен шығармаңыз. Мерген, тек расталған ақпараттарға ғана сеніңіз. Өсекшілердің сөзін тыңдаймын деп, адасып кетуіңіз мүмкін. Ақшаға қатысты жерлерде сақ болуға кеңес береміз. Қарыз алмаңыз, қарызға ақша бермеңіз. Қарыз алсаңыз, оны қайтару қиынға түседі. Қарызға ақша берсеңіз, ақшаңызды ұзақ уақыт қайтара алмай жүресіз. Тәуешкі, асықпаңыз. Асығысты тәуешкілерді шығынға батыруы мүмкін. Деміңізді басып, сауда немесе келісімдер жасасар алдында жақсылап ойланғаныңыз жөн. Ескі шаруаларыңызды аяқтамай, жаңа шаруаларға кірісуші болмаңыз. Себебі, аяқсыз қалған шаруаларыңыз алдағы уақытта аяғыңыздан тартатын болады. Соқойғыш, жұмысыңыз, жеке шаруаларыңыз үшін бұл күн қай жағынан алып қарасақ та сәтті өтпек. Ең бастысы өзіңізді шаршатып алмаңыз. Жеке қарым-қатынастарыңызды ретке келтіру үшін соңғы жағдайларды асықпай ой елегінен өткізіп алыңыз. Бәлкім қателік сізден де кеткен болар. Балықтар, махаббат жолында көптеген балықтардың айы оңынан тууы мүмкін. Бұл күні ең жақсы киімдеріңізді киіп, бет әлпетіңізді ретке келтіріңіз. Отбасылы болсаңыз, жарыңызға тосынсый әзірлеп, қуантуға мүмкіндік бар. Ал басыңыз бос болса, іздеген адамыңызды жолықтыруыңыз да мүмкін. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.